сәлеметсіздер ме? Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжінің білім алушылары, қаржылық есеп пәні оқытушысы Құрмашева Мақпал Талғатқызы. Бүгінгі өтетін жаңа тақырыбымыз еңбекақы есебі. Бүгінгі өтетін жаңа тақырыбымыздың мақсаты білімділік жағынан сіздерге еңбекақы төлеудің маңызы туралы түсінік беру, жалақы төлеудің түрлері есептелуі, дамытушылық жағынан қосымша материалдарды пайдалануға дағдыландыру, тәрбиелік жағынан экономикаға сай ақпаратты толық меңгеруге тәрбиелеу. Еңбекақы деп, қызметкердің орындаған жұмыс көлемі мен белгіленген еңбек шарты және лауазым нұсқауына байланысты төлемді айтамыз. Еңбек тиімділігін арттырудың әртүрлі ынталандыру жолдарына сыйақы, қосымша төлем және кепілді төлемақыны жатқызамыз. Бухгалтерлік есепте еңбекақы төлеудің екі нысаны бар – мерзімді және кесімді. Мерзімді еңбекақы төлеу жұмыспен өтелген уақыттағы тарифтік ставкалар немесе қызметақылар бойынша жүргізіледі. Мерзімдік еңбекақы жай және мерзімді сыйақылар болып бөлінеді. Жай мерзімдік еңбекақы тек жұмыспен өтелген уақытпен және қызметкердің тарифтік ставкасымен немесе қызметақымен анықталады. Кесімді еңбекақы, тікелей кесімді жүйе, кесімді сыйақылық жүйе, ілгерішіл кесімді жүйе, жанама кесімді жүйе және аккордтық жалақы жүйесіне бөлінеді. Енді әр қайсына тоқталып өтетін болсақ, тікелей кесімді төлемде жалақының мөлшері тек шығарылған бұйымның саны мен өнім бірлігі үшін белгіленген бағалауға тәуелді болады. Кесімді сыйақылық төлемде кесімді жалақы сомасынан басқа белгілі бір сандық және сапалық көрсеткіштерге қол жеткізгені үшін сыйақы есептелінеді. Ілгерішіл кесімді төлемде өндірілген өнімді белгіленген нормалар шегінде тікелей бағалаулар бойынша төлеу көзделінеді. Жанама кесімді жүйеде жабдықтарға және жұмыс орындарына қызмет көрсетуші жұмыскердің еңбек өнімділігін өсіруге ынталандыру үшін қолданылады. Аккордтық жүйеде орындалатын жұмыстың көлемі алдын ала белгіленіп, баға белгіленеді. Бюджеттік сала қызметкерлеріне тарифтік ставка немесе тиісті қызметақы тағайындалғанда төменгі еңбекақы мөлшері мен бірыңғай тарифтік сетка қолданылады. Бірыңғай тарифтік сетка еңбекақы төлеудің 21-ші разрядына негізделіп, әр разряд бойынша өзіндік тарифтік коэффициент белгіленген. Мерзімді және кесімді еңбекақы бойынша бірнеше мысалды қарастыратын болсақ, мерзімді еңбекақы бойынша белгілі бір қызметкердің еңбекақысы 75 мың теңге. Ақпан айында 17 күн жұмыс жасады. Барлығы 20 жұмыс күні бар. Әрбір жұмыс күніне төленетін бір жұмыс күні ақшасын тауып алуымыз керек. 75 мыңды бөлеміз 20 күнге, шыққан соманы көбейтеміз нақты шыққан жұмыс күніне. 63.750 теңге еңбекақысы болып есептелінеді. Екінші мысал, белгілі бір қызметкердің еңбекақысы 60 мың теңге. Наурыз айында 18 күн жұмыс жасаған, барлығы 18 жұмыс күні бар, яғни 60 мың теңге айлығын толығымен алады. Кесімді еңбекақы бойынша кесімді ақы алатын жұмысшыға бірлігі 250 теңге 56 тиынмен бағаланатын 30 бөлшекті әзірлеу тапсырылды. 30 бөлшекті көбейтеміз 250 теңге 56 тиын бірлікке шыққан сома кесімді еңбекке ақысы болып есептелінеді. Қызметкерлермен есеп айырысу есебінің негізгі міндеттеріне еңбектің саны мен сапасы, жұмыс уақыты мен жалақы қорын пайдалануына бақылау жасау, әрбір қызметкеріне жалақыны дер кезінде және уақытылы есептеу, жалақыдан ұсталымдар мен салықтарды дер кезінде және дұрыс ұстап қалу, белгіленген мерзімдерге қызметкерлермен еңбекақы бойынша есеп айырысуды жүргізу, есептелген жалақының өнімнің жұмыстың қызметтің өзіндік құнына дер кезінде және дұрыс енгізу, өндірістік процеске басшылық жасау операцияларына қажетті еңбек пен жалақы туралы деректі алу, еңбек және жалақы бойынша статистикалық есептемені жасау жатады. Жалақы – бұл еңбек өлшемі мен тұтыну өлшемінен бақылау жасауды жүзеге асыруға көмектесетін маңызды экономикалық құрал. Жалақының номиналды және шынайы түрлері болады. Номиналды жалақы дегеніміз – жалдамалы еңбектің қызметкері өзінің күндік, апталық, айлық еңбегі үшін алатын ақша сомасы. Шынайы жалақы – алған ақшаға сатып алуға болатын өмірлік игіліктер мен қызметтердің жиыны. Сонымен қатар,
Жалақының негізгі және қосымша түрлері бар. Негізгі жалақы бұл қызметкерлерге нақты жұмыспен өтеген уақыты үшін, орындаған жұмыстары мен өнеркәсіптік өнімдерінің саны мен сапасы үшін белгіленген бағалаулар мен қызметақы бойынша есептелінетін жалақы. Қосымша бұл қызметкердің кәсіпорында жұмыс жасамаған уақытына, Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес есептелінетін жалақы. Негізгі жалақының құрамына жұмыс істеген уақытына тарифтік ставкалар, қызметақы кесімді бағалаулар, қызметпен өткерген жылдар үшін үстеме, ақшалай және натуралды сыйақылар, мерзімнен тыс уақыттағы жұмыс үшін қосымша ақы, түндегі жұмыс үшін қосымша ақы сияқты төлемдер кіреді. Қосымша жалақының құрамына кіретіндер: балаларын тамақтандырушы аналардың жұмысындағы үзіліс уақытына төлем, жасөспірімдердің жеңілдік сағаттарына төлем, мемлекеттік және қоғамдық міндеттемелерді орындауға жұмсалған жұмыс уақытына төлем, негізгі және қосымша демалыстар уақытына төлем, пайдаланылмаған демалыс үшін өтемақы, шыққанда берілетін жәрдемақылар кіреді. Қызметкерлер жалақыдан басқа әлеуметтік сақтандыру қаражаттары есебінен еңбекке уақытша жарамсыздық жөніндегі жәрдемақыны ала алады. Негізгі және қосымша жалақылар жалақы қорын құрайды. Жалақы қорының құрамына жалақының барлық түрлері, әртүрлі сыйақылар, үстемелер, қосымша ақылар, заңға сәйкес қызметкердің жұмыс жасамаған уақытына есептелген ақша сомаларын қоса алғанда, ақшалай немесе натуралды нысанда есептелген және әлеуметтік жеңілдіктер қосылады. Үйге тапсырма, жалақы дегеніміз не? Жалақының түрлері, кесімді еңбекақының есептеу бойынша мысал келтіру. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.